Бүгін біз хардкор жалғастыратын боламыз. Иә, достар, білетін шығарсыздар, бізде хардкор деген это режим бар. Режим деппін ғой. Короче, білмеймін. Достар, мен осы видеоны жалғастырмай кеткенім, өйткені мен да осындай өзіме үй соғып жатырмын. Сол үшін жалғастырмай кеттім. Міне, мен өзім үйімді міне бітірдім. Міне, менде бір стак ағаш қалып қойды. Жоқ, екінші стак қалтам тұр. Міне, мынау бар. Өзімнің қасымда факел тұр. Міне, достар, мен өзім жасап қойдым. Кирка бар ма менде? Жоқ, тек қана топор бар екен. Керемет. Қазір келіп қалып кирка. Міне, достар, үйдің іші осындай. Міне, мына жаққа барасыздар. Міне, достар, айтпақшы, мен бұл үйді ұзаққа жасадым. Сол үшін ғой хардкор ұзақ шықпай кеткен. Бұл үй әрең жасадым. Мынандай ағашты табудың өзі қиын болды. Үйді жаптап алудың өзі қиын болды. Сол үшін әбден бірдемесі істедім. Бірақ оны видео, бірақ оны сындырған видео көрсетпедім. Мен не екенін білмеймін. Не, мына жаққа барасыздар. Мына менің сундуктарым. Не, айтпақшы, мынау иә, менің заттарым. Не, ақ дивандар, ақ диван үшеуін таптым. Короче, ой, не дейін өзім достар. 9 қой, 9 қой ма? Жоқ, 8 қой өлтірдім. 8, бір қойдан бір жүн шығады деп жатсам, жоқ, достар, бір қойдан екі жүн де шығып қалады. Сол бір ақ қана қойдан екі жүн шықты. Достар, айтпақшы, қараңыздар. Пирамида. Не, мынау екі қой. Қазір көрсетемін, достар. Ей, ей. Қазір, достар, тоқтай тұрыңыздар. Достар, біз видеоны жалғастыратын боламыз. Міне, достар, мен алдым, бірақ мен оны ойнағым келіп кетті, деймін ба. Дай кеттік. Ей, алтындар аласың. Печка бар. Айтпақшы, достар, мен сіздерге үйді таныстырып кетейін. Міне, мынау мен ұйықтайтын жерім, балкон, балкон деп. Осындай жерде ұйықтаймын мен. Мына жер мынандай. Сосын мына жерде мынандай кітаптар аласың, міне. Көп кішкентай. Ал енді бүйтіп барасыздар. Мына жер мынандай. Мына жер мынандай. Түсесіздер. И мынандай жақ бөлмеге келесіздер. Мына жаққа ашасыздар. Дәл сол бөлмеге келесіздер. Міне. Сондай қуаспақ ойнаған кезде сол жаққа, сол жақта бүйтіп айналып жүруге. Міне. Міне, мынау мана жер. Мынау дәл мынандай сияқты. Міне. Давай, достар, қазір мен печкаға барып қайтамын. Печка ол жақта ғой. Ей, печка бұл жерде емес пе? Қай жерде еді? Достар, мен печка жасауды ұмытып кеттім ғой. Печка керек емес деп ойлап. Печка айтпашы керек. Бә, достар, верстакты ұмытып кеткенмін. Айтпашы, достар, мен мына жаққа сымдардың ананы жасадым. Достар, мен верстак ұмытып қалған жоқпын. Мына жақта тұр ғой верстак. Не, верстак. Давай, кеттік. Печка, печка, екі печка. Давай, достар. Печка, печка, 4 печка. Достар, мен видеоны жалғастырамын. Міне, мұны көтеміз. Қазір, достар, мен сіздерге көрсетемін, ұмытып кеттім ғой. Көрсетуді. Мен төрт жаққа келген. Міне, пирамида. Достар, қараңыздар. Міне. Міне, көрдіңіз. Міне, мына жерінде бүйтіп шапкасымен бүйтіп қолын, шапкасы, міне, қолымен бүйтіп шапкасын ұстап тұр. Ал екінші қолы, ей, екінші қолы, міне, бүйтіп тұр. Өздеріңіз түсініп тұрған шығарсыз, қалай сұрау. Ал мынау екеуі аяғы. Мынау көзі, мына ортасында тұрған көзі. Мынау пирамиданың асты. Али Кизеттағы пирамида ғой. Ойнайтын. Қайдағы, неше кеттім. А, достар, айтпақшы, мынау деген мына өзім жасап қойғаным ғой. Керек емес заттар осы жаққа лақтырып тастаймын, сындырып тастайыншы. О. Кеттік. Давай, достар, мына мусор шелек қылып алайық па? Давай ма, достар? Қазір мусор шелек жасаймын мен. Ал оны жасау үшін маған бүйту керек. Бүйтіп алам. Қазан, қазан, қазан. Мына жерді қазам, мына жерді қазам, мына жерді қазам, мына жерді қазам. Ой, и мына жерінен қоям. Әй, өліп бастаймын ғой. Сол үшін маған бүйту керек. Достар, я айтпақшы, мен мынаны қоям да қастарын жауып тастасам, онда аны қоя алмай қалады, сол үшін ғой. Мен әдейі сөйтіп қоямын. И бүйтем. Енді тамақтарымды қояйын. Верстак. Ту, блин. Жүргім тұрған жоқ, сол үшін. Мына жерге де верстак тұр қоя салайыншы. Әдемілік үшін тағы да верстак алып алайық та бүйтейік, болды міне. И енді не жасайын деп жатыр? А, міне. Осы болды. Мына үшеу керек, бірақ енді олай жасамаймын ғой. Екеуін жасаймын десем, біреуін жасау істелмейді ғой. Міне, достар. Мынау аузы не бүйтіп ашасыздар да и бүйтіп лақтырып жібересіздер. Мысалы, маған мынау керек емес. Кость, кость, кость. Бәрі ол жоғалып кетті. Иә, достар, ағам сұрап отыр. Кактус па деп, кактус. Кактустан басқа не болады дейсің? Өзіне кактус. Өзің ет. Ей! Туй! Бірақ мен неғып жатырмын өйтіп? Шамалы басымды істету керек қой маған. Мына не істейміз, достар? Давайте, достар, бүйтейікші. Болды. Тю-тю. Қазір, достар, қараңыздар. Паркур өтеміз бүгін. Паркур. Уиу. Уи, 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 уи. Уи, батут, батут, батут. Бью, ду, ду, ду. Достар, ай, паша, достар, мен сіздерге мынаны көрсетуді ұмытып кетіппін. Меруерт, сен носкиіңе не кір болған андай? Достар, біз видеоны жалғастыратын боламыз. Міне, ал кеттік. Мен, достар, мен істейтін едім. Достар, маған сөйлеп қалды, соған кешіріңіздер. Жо, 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 жо. Болды ғой, достар. Міне. Барамыз. Міне, мынау менің жерім. Шахта қазамын ғой, шахта. Бүйтіп, бүйтіп жауып тастаймын. Өзім от. Достар, негізі ағам бас жасамайды, өйткені ол өзіме өзі отырып маған бот деп отыр. Сіздерде болма ондай. Өзіме өзі бот. Просто мынаның бас жасамайды. Мынауырдың, мынауыр. Ағам осы жақта отыр ғой. Қазір көрейін. Ойбай! Ағам отыр мына жақта. Міне достар. Ой. Қараңыздар достар, ағамды. Міне ағам. Дүк, дүк, дүк. Мына ағам кіші. Мына ағам майы. Достар, ағам бас жасамай отыр мына жақта. Ауру сияқты. Бә, бә, бә деп. Достар, бүгін не істейміз енді? Өзім де ойламаппын. Сен үйді көрсетемін өзім. Достар, ағам жатып алып жер ескеміз дейді. Бас жасамайды, нубик қой ағам, нубик. Нубпен бір оғасынан шықсын, жазып кетіңіздер. Екі выживание. Не қазып жатырмын? Сіздермен болған мен, Қуаныш Асылбек, Қуаныш Мейірбек. Сау болыңыздар, достар.